тікелей эфирінде елордасы Астана шахарында өтіп жатқан теннистен дүбірлі дода BTV Women's 60 жарысының аясында кезекті ойынды ұстамыз. Я бүгін жарыстың кезекті күні және бүгінгі жарыс күндегі алғашқы ойын. Гозаль Айнединова күні кеше жеңіске деген жігерді көрсетіп, тамаша ойын өрнегімен көзге түсіп, түбінде осы кезеңге жолдама алған отандасымыз бүгін жапониялық спортшы Моюка Учижимаға қарсы жарыс жолына шығады. Қазір мінекей қос спортшы соңғы дайындықтарын пысықтап жатқан жайы бар. Айнединова және Учижима бұған дейін жолдары түйіспеген бұл спортшылардың. Учижиманың бұған дейін жүріп өткен жолына назар аударатын болсақ, мінекей дәл сол жапониялық спортшы назарларыңызда 21 жаста, жекелесінде 136-шы орында, әрине мықты қарсылас деп бағалауға болады. Учижима BTV Women's 40 сайысына да қатысты дәл осы спорт кешенінде, дегенмен алғашқы кездесуінде ақ жарыс жолынан шығып қалды. Оның жолына Шиманович тап болған еді. Беларусь елінің өкілі 2 сетте 6-1 есебімен жеңіске жетіп, түбінде келесі кезеңге Беларусь теннисшісі жолдама алған. Ал енді дәл осы BTV Women's 60 сайысына келетін болсақ, 16-1 финалдан бастады және жеңіске қол жеткізді. Сербиялық спортшыға қарсы жарыс жолына шыққан еді. Наталья Стеванович, немесе бұрын Костич дегімен сізге мәлім теннисшіге қарсы шыққан. Және Стеванович 6-3 есебімен бірінші сетті өз пайдасына шешті. Дегенмен өте тартысты өткен екінші сетте Учижима жалпы таразы басын кері жаққа басып, түбінде 7-5 есебімен жеңіске жетті. Жалпы есеп осылай теңестірді. Ал үшінші сетте Учижима аса бір қатты бір қарсылық көре қойған жоқ. 6-2 есебімен сербиялық қарсыласынан басым түсті, дағы осы кезеңге жолдама алды. 8-1 финал Гозаль Айнединова өзінің кезекті ойынын өткізеді. Әрине Гозаль Айнединованың бір артық тұсын айтамыз. Ол қателікке жол берсе, қос қателік болсын, мейлі ол допты қабылдау кезінде қателік болсын, маңызды емес. Қателікке жол бергеннен кейін дәл сол сәтке назарын аударып, сонда тұрақтап қалмайды ойы. Бірден ойындармен қарай, өзге ойымен, позитивті оймен жалғастыруға тырысады. Отандасымыз 24 жаста екендігін айта кетейік. Гозаль Айнединова оң қай, екі қолдап соғатын бэкхенд соққысы оның бір ыңғайына келетін соққылардың бірі болып есептеледі. Жекелей сында WTA рейтингінде 2018 жылы 396-шы орында тұрған. Қазір 479-шы орында Учижима, 136-шы орында Учижима. Әрине бұл кездесуде фаворит саналатыны анық. Дегенмен бұған дейінгі кездесуде де біз айтып өттік, сол ойынға да тоқталсақ болады дәл осы орайда. Айнединова Тимофеева қарсы шыққан жас ресейлік теннисші фаворит саналды. Дегенмен түбінде Айнединова басым түсті. Иә, 6-3 есебімен Тимофеева бірінші сетті алды. Дегенмен екінші сетте мүлдем қарсылық көрген жоқ десек те болады. 6-1 есебі тіркелді. Ал үшінші сет өте тартысты өтті. Тайбрекке дейін ұласып, тайбректе 7-3 есебімен Айнединова жеңді. Дағы сеттегі есеп 7-6 болды. Түбінде 2-1 есебімен келесі кезеңге отандасымыз жолдама алған. Енді мінекей Учижимаға қарсылас атанып отыр. Қазір жарыс басталуға жақын тұр. Және допты ойынға қосып та үлгерді. Ал дәл осы орайда назарларыңызға салып өтейік. Спорт BTV. BTV қосымшасын жүктеп, тамаша спорт сайыстарын көріңіз. Ал
Ал дәл қазіргі сәттегі осы ойындағы Учижиманың жеңісіне беріліп отырған коэффициент саны 1.22, Анидинованың жеңісі 3.92 коэффициентке бағалануда. Трансляция спорт эмоцияларының демеушісі бір эксперттің қолдауымен жүргізілуде. Төреші қазір модераторлармен тілдесіп жатыр. Әрине, Учижима қарымды қарсылас, мықты қарсылас, оны мойындауға тиіспіз. Дегенмен Гозаль Анидиноваға біз үлкен сенім артамыз. Анидинова өліспей беріспейтін, соңына дейін күресетін қайсар спортшы, сондықтан әрине соңына дейін күресіп бағатынына біз кәміл сенімдіміз. Әсіресе бірінші сетте жеңілгеннен кейін өнжорғасы түсіп кетпейді, салысуға кетпейді, бойын тіктеп қайтадан ойынға оралады дағы жеңіске ұмтылады. Осындай қайтпас қайсар мінез үшінде біз ерекше сыйлаймыз бұл спортшын. Сонымен Гозаль Анидинова, Моюка Учижима. Ойын басталды. 15-0, я аут. Учижима допты қабылдау кезінде қателесті. Анидинова. Ой, қандай тамаша соққы болды қазір Гозаль Анидинова. Иә, екі жағдайда да бірінші добы өтті. Анидинованың бірінші добы өткен жағдайда қарсылас қандай қиын жағдайда қалып қоятыны баршаңызға белгілі. Жағдай ме екен, қиып тұрып сызықты бойлатып бірақ соқты. Міне 40-0. Алғашқы геймде әлі ұпай еншілемеді Учижима. Және Учижиманың қателігі осылайша бірінші гейм өз мәресіне жетті. Гозаль Анидинова ешқандай да мүмкіндік берген жоқ. Бірде бір ұпайды еншілетпей, түбінде бұл геймді өз пайдасына шешті. Бірден өресе. Ну что же, несмотря на то, что Маюка Учижима под первым номером была и на турнир BTW Women's 40 посеяна, тогда она выбыла уже в первом круге. Сейчас второй круг и тот же первый номер посева. Но мы прекрасно понимаем, что у Гозаль Анидиновой очень хорошие шансы в этом поединке. Вообще, в принципе, пока в Астане она оставляет только приятные впечатления своей игрой. И, надеемся, продолжит, да, эту хорошую поступь. Ну вот Учижима на подаче. Первая у нее не проходит. Еще попытается. 0-15. Вот вчера очень интересный трехсетовый поединок против Марии Тимофеевой был. Когда сначала 3-6, затем во втором сете деклассировала свою соперницу со счетом 6-1. И в третьем на тайбрейке смогла одержать победу Гозаль. Здесь Учижима, конечно, не простила бы ни в коем случае. И ошибиться было бы очень тяжело. Прямо у сетки она располагалась. Там расстояние, чтобы попасть в нее, не было абсолютно. Это у нас второй круг соревнований. Ну, фактически 1/8 финала. Хорошо, она задней держится. Анидинова.
отлично вывернула игру. И легко и просто. 15-30. Вот сейчас случай с брейкпоинт. И уже можно аккуратно, да, по сету идти, на своих подачах забирать очки. Не сладило на приеме. Ну, ничего страшного здесь не произошло. В прошлом сезоне Маюка Учижима, на тот момент ей было 20 лет, выиграла турнир W60 в Астане. На харде, на этом воздухе. И вот сейчас опять же W60, опять же Астана, но в этот раз хард в закрытых помещениях. И посмотрим, повторится ли история Учижима. В самый угол квадрата попыталась подать, но неудачно. И это шанс для Айнидиновой как раз-таки принять вторую подачу. Вот и все, можно самой здесь хорошо подстраиваться. Ох, нетбол. Ну и немного сбился темп, да, 1-1. Маюка Учижима, 136 номер рейтинга WTA, тогда как Гюзаль занимает 479 строчку. Ну вот для Маюки Учижима как раз таки 2021 год был ударным. И 2022. 6 трофеев, в общем, она взяла. Уже упомянутый, да, в прошлом году турнир в Астане. Также грунт в Канберре и W25 в Порту. Хард помещений тогда было. А в 2021 году все три открытых харда были победными. W25 в индийском Пуне и Монастыр W15 в Тунисе. На двух турнирах удавалось победить. Хорошая подача по 15. Ну вот, если Гюзаль сегодня покажет цельную игру, да, как у нее получается в матче против Захарова, Тимофеевой. Против Захаровой на W40 было. Отличная подача. 30-15. Главное не допускать, да, рваных промежутков, когда можно два гейма подряд. Упустить. Отлично. Пустила по левой стороне, вынуждает ошибиться. И Айнидинова, если будет так играть на своих подачах, то очень здорово. Ну просто процент попадания первых подач до этого момента был 8 из 8. И в 7 случаях на этой же первой подаче Гюзаль брала очки. Вторая подача пока новинка для нас в этом поединке, но она удается 100%. И по попаданию, и по набору очков. Ну и вот отправляется нам небольшую паузу. Паузу обязательную после третьего гейма.
все болеют за наших спортсменов. Присоединяйся и ты. Скачай приложение BTV и смотри лучшие спортивные события. Скачай приложение BTV и смотри лучшие спортивные события. Ну и на данный момент коэффициент на победу Маюки Учижимы составляет 1,3. Коэффициент на победу Гузаль Анидиновой 2,9. Трансляция осуществляется при поддержке 1xbet, спонсора спортивных эмоций. Старт четвертого гейма. Здесь нет первого попадания от Учижимы, представляющей Японию. Вот Гузаль показала, что к плотным подачам на средней высоте она готова всегда. Здесь нужно выводить мяч на себя, уходить из угла, безусловно. Пока удается это движение Гюзаль. Ну и слишком глубоко сейчас своей атакой Учижима загнала Анидинову. И мяч попадает в сетку. Учижима. Вот пока не ладится у нее первая подача. Сейчас немного подправила это дело. Гузаль. Главное не ошибаться вот в таких моментах. Здорово! По 15. Просто прочитала момент, да? Выдержала. Вот перед этим вот решающий момент был, когда удалось на приеме здорово сыграть по 15. Ну, пока упорно не идут первые подачи Учижимы. 4 из 8 она реализовала. Вторые 100%. Это пятая, вторая подача. Но очков на ней не набирает. 15-30. Ну, при том, при всем, что один эйс в активе Маюки Учижимы. Ну, здесь, да, была обязана японка решать. Этот момент она его и решила. Ну вот, хорошая подача. Учижима не совсем по линии, но все же Анидинова из сложной ситуации выбирается. Ох, сейчас неприятно, конечно, мяч может пойти. Не попадает, ошибка. С такой тяжелой ситуации выбраться. Ну и ошибиться вот так. Конечно, жаль, но еще будут у нас такие ситуации, когда как раз-таки у Индиновой будет шанс. Учижима прочувствовала, да? Что Болбой не на своем месте располагается. Ну вот. И подарок. Двойная ошибка первая. Так что не все закончено в четвертом гейме. Ну и там аут. Больше в пользу Учижимы.
Отличный прием. Ну вот просто там у Чижима сама, да, не до конца поверила в возможность происходящего, что так можно принять. Чижима. Ох, немного, да, не хватило сейчас Нединовой. Там уже сама запуталась Маюка. Что с мячом делать? Куда не отправиться, с какой силой, а Гозаль принимает его. Из 16 смогла только выполнить первую подачу Маюка Чижима, то есть 50% сейчас. Здесь не совсем понятно, как пыталась выбраться из ситуации, нужно было мяч срочно поднимать, но вот на средней высоте опустила. Ну и не повезло. Причем на первом корте также у нас идет поединок, и там 4-0 Хлои Паке обыгрывает Дарью Астахову. И на втором корте также есть сухой результат. Анастасия Захарова ведет в поединке против Екатерины Маклаковой. 3-0. Ох, нетбол. Брейкпоинт. Еще раз смотрим этот момент. Вот мяч. Сколько? 2 секунды, да, наверное, держался. И в нашу пользу. Ох, какая подача. Шикарно исполнена. Ну и Чижима. Ну вот опять хорошая подача, и эйсом закрывает она этот гейм. 2-2. Ну и следующая подача Гузель Нединовой. Ну что у него, в принципе, все неплохо на своих подачах. Даже неплохо, очень хорошо. 89% попадания именно первых подач. 88% набора очков. Со второй подачи один раз подавала она. И есть реализация очка. Ну вот второй. Сейчас посмотрим, да, как... По количеству, возможно, мало, но статистика же. Есть попадание. Без ошибки, пожалуйста. Да, да, да. 15-0. Хорошее попадание. Первой подачи. Здесь срезанная. Ну и себе плохую службу сыграл. Кстати, у Анидиновой, ну, этот компонент не самый, конечно, лучший. В предыдущих поединках не всегда он работал. В слишком удобной позиции у Чижима находилась, чтобы не принять мяч на свою атаку.
Ну вот сегодня на центральном корте мы также увидим поединок между Полиной Кутерметовой и Анастасией Тихоновой. Ну и затем уже здесь состоятся поединки парных соревнований. Там 1/4. Ну и Жубек Куламбаева вместе с Мартиной Кубкой продолжает свое выступление в парном разряде. Жасмин Лембрер и Бибиана Шуфс из Нидерландов будут им противостоять. Но это вот после поединка Кудерметова и Тихонова все пройдет. 15:30, 15:40. Не самая приятная ситуация. Не получается сразу. Тридцать сорок, вот. Не удается прием, и там еще с попаданием, да, за пределы корта. Ну и все завершается, к сожалению. 5 геймов позади, пока Гюза Леонидинова уступает со счетом 2-3. Ну, мы верим, как верили и раньше. Обратный брейкпоинт обязательно должен случиться. Әрине, бұған дейінгі ойындарда да дәл осы сайыс барысында BTV Women's 60, Women's 40 сайыстарында бірінші сетте жол бола бермейтін Айнединованың. Қазірде мінекей қарсыласына өзгеймін. Беріп қойды десекте бәрі де алды. Біздің спортшылардың жанкүйері. Сен де қосыл. BTV қосымшасын жүктеп, спорттық тамаша іс-шараларды көр. Алтыншы гейм, Мойка. Учижима. Карсласын геймін алып, қазір өз геймін бастап та кетті. Жоқ. Ойдағыдай шықпады мүлдем нәтижесінде. Алғашқы ұпай Учижимады. 15-0. Тура, тура, екінші шаршының сызығына барып деген. Барлықта ережегі сай, ал Гузаль Леонидинова топты дұрыс қабылдай алмады. 30-0. Жоқ, бірінші шаршыдан тысқары кетті. Екінші мүмкіндігі. Кездесудің жеңімпазы ширек финалға жолдама алатындығын айта кетейік. Ешқандай да мүмкіндік бермеді қазір. Бұрыштан бұрышқа қарай
топты бағыттап түбінде бос қалып қойған аймақты дергезінде анықтап таба білді. Ник оң жақ бұрышқа қарай бір бағытталды. Одан кейін бос тұрған сол жақ бұрышқа қарай нәтижесінде 40-та 0 есебімен 30-20 есепте алды. Өзге емінде жоқ, тысқары. Тысқары кетті. Әрине, мұнда аут. 40-15. Дабути рейтингінде 136 орында тұрғандығын айта кетейік. Моюка учежима. Қателесті. 40-30. Осылайша жақындап-жақындап жауап ретінде тағы да қарсыластың гейменде басым түсігі болады. Жауап брейгі. Қысқаша айтар болсақ. Тысқары кетті және гейм. Моюка Учижима жеткізбеді түбінде. 4-2 есемен бірінші сетте жапониялық спортшы алда. Қазір Гозаль Анидинова допты ойынға қосады. Бұған дейін өзі допты ойынға қосқан геймді қарсыласына беріп қойған еді. Ал ең ұзаққа созылған гейм 4-ші гейм. Әдемі қабылдады, бірақ қайтарып үлгерді. Қайтарып үлгергенмен түбінде корттан тысқары кеткен екен соққан доба. Нөлде 15. Топты бейік көтеріп жібер және дәл мұна бір сәтте бағытын анықтауда. Оңайға түскен жоқ. Мүмкін де болмады. 0-30. Қазір екінші рет қатарынан қарсыластың геймін алуға жақын тұр. 0-30. Гозаль Анидинова. Қазір өте жақсы бірінші топ керек. Дәл осындай мәнерде жалғастыру керек. 15-те 30. Бірінші топ өткен кезде 20 қандай тығырыққа тіреліп тұратындығын көріп тұрсыздар. Әдейі жасалып жатқан әрекет болуы мүмкін қарсыласының бір арнадан шығып қалуына әсер ету үшін. Бірінші доп өтпеді, өкінішті. Аут. Аут 15-те 40, өкінішті. Қазір кезекті рет корттан тысқары жіберіп алды добын. Гозаль Анидинова. Учижимада 2-1 брейкпойнт бар. Алдағы 2 ұпайдың бірін алса, жеткілікті 5-2 есебімен алға шығады. Одан кейін өз геймі. Сондықтан, қазір әрине, бірінші доппен қапта қалдыруға тырысу керек еді. Іске аспады. Екінші доп.
тысяча это 30 дагрок. Я брейкпоинт-то жёг кашагар, да? Айни Динова. Қателік. Я, бірінші добы өтпей жатыр қазір. Екі рет немесе үш рет қатарынан. Я, қазір жақын қашықтыққа тастаймын деп тұрып, өзі құрған тұзаққа өзі тұтылып қалды. Моюка Учижима. Геймде кесептен. Топ қайтадан ойынға қосады Айнединова. Тамаша. Сөз жоқ, өте керемет орында болды. Дәл осы шабуыл барысында. Және бұрыштан бұрышқа сандалтқан Айнединова төмінде қарсыласын қапыда қалдырды. Мінекей. Мына бір допты қайтару қиынға соқты. Және осы бір мүмкіндікті ортаға оралып үлгермеген. Сәтті пайдалана кетті Айнединова. Айнединова алды. Ай-яй-яй-яй. Қандай. Қателік қазір. Өкінішті. Осы геймді аяқтап тастайтындай жағдай еді. Есепте алда тұрып, қазір қарсыласын алда ұсыратам деп. Төмінде өзі қателесіп қалды өкінішті. Айнединова. Есеп қайта теңесті. Әрмен қарай жалғастырамыз. Бірінші топ өтпеді кезектірет. Ал жалпы ойынның көрсеткіштеріне де көз жүгіртуге болады. Қос қателік. Болды. Үш рет болды Айнединова тарапынан. Үлгерді дегенмен доп. Корттан әлде қайда алысқа кетіп қалды. Айнединова қайтадан есепте алға шықты. Айнединовада үш қос қателік. Учижимада тек біреу ғана. Бірақ Учижиманың екі бірде эйсі бар. Тордың тосынан кері қайтты доп. Сәл ғана жолы болмады. Егер доп өткенде әрине нетболмен қазір геймді аяқтап тастаушы едік. Алайда төртінші гейм секілді бұл ойының бөлігі де ұзаққа созылатын секілді. Аут. Аут. Айнединова қайтадан есепті алға шықты. Қайта ойынға қосады. Я, қазірше төртінші гейм секілді ұзаққа созыла қойған жоқ қатты. Айнединова. Ой, қайтадан теңестірді. Қайтадан. Есеп теңелді. Өте көп күшім салған гейм болып тұр. Төртінші гейм. Дәл осында мәнерде өрбіген еді. Учижима қорғаныста. Гузаль Айнединова. Жоқ. Өкінішті бірінші топ өтпеді. Есеп
28 мүмкіндігінің тек 18-інде бірінші тобы өткен екен. Гозаль Айнединман. Қайтадан Гозаль Айнединва есепте алға шықты. Опай алмасы болып жатыр. Айнединва алға шығады. Очерима теңестіреді. Ол жағдай бірнеше рет қайталанып үлгерді. Қазір де Мике допты қабылдау барысындағы қателігі. Очерыманың. Жоқ. Екінші доп. Гейм. Айнединова бұл геймде басым түсті. Есеп 4-3. Айнединова бұл геймде жеңіске жетті. Есеп айырмасын қысқартты дегенмен ойынына көңілі толмайтын секілді отандасымыздың. Өз-өзімен тілдесіп те алды қазір. Я, Очижиманы тоқтату үшін бұл геймде, бұл сетте қалайда болмасын. Очижиманың геймін алу керек. Брейк жасау керек. Очижима 5-ші геймде Айнединованың добын алып қойған еді. Сегізінші гейм. Ал бұл орталық корттағы кездесу. Бірінші кортта Хлои Паке. Бірінші сетте 6-1 есебімен Дария Астахованы жеңді. Ал Анастасия Захарова болса 6-2 есебімен Екатерина Маклаковадан басым түскен. Екі ойында да екінші сет басталды. Ал сізбен біз тамашалап отырған ойында әлі де осы бірінші сет. Есеп 4-3. Моюка Очижиманың геймі. Айнединова 0-15 есебімен алды. Әдем ойға осты, сөз жоқ. Әрине, бұл допты қайтару енді мүмкін болмайтыны түсінікті еді. Соңына дейін күресті, жүгірді. Алынбайтындай боп көрінген бір допты алды кем дегенде. Бірақ Хочерым өз дегенде жетті 15 ұпайдан есептен. Тордың тосыны кедергі болған Хочерыманың соққан добына. Ой, қателік. Айнединова торға бірақ соқты. 30-15 Очижима алды. Және 40-15. Допты ойынға қоса салысымен. Гозаль Айнединованы қиын жағдайға қалдырып қойды. Моюка Очижима. Және геймді жеңіп алуға өте жақын тұр. Иә. Жақын тұр деп айтқаным сол-ақ еді. Геймді өз пайдасына шешті. Кезекті эйс. Үшінші эйсі Моюка Очижиманың. Және сетте есеп 5-3 қазір. Айнединова допты ойынға қосады. Есеп айырмасын кезекті қысқарту керек. Және қарсыласының геймне таласу керек.
әдемі тосып алды Моико Чижима нәтижесінде. Алғашқы пайда алды. 0-15. Чижима алды. Аут. 0-30. Чижима егер қазіргі Нани Тинван геймін алса, бірінші сетті өз пайдасына шешеді. Сеттегі есеп 5-3. Айни Дзинова бұл геймде қолы да жолы да жүрмей тұр. Екінші доп. Және қос қателік. Екі рет қатарынан қателесті. Төртінші рет болып тұрған жағдай бүгінгі ойын барысында. Және Моико Чижимада 3-1-де брейк пойнт бар. Алдағы үш ұпайдың бірін алса, онда сетті аяқтаймыз. Және өкінішке қарай Моико Чижиманың пайдасына болмақ. Тағы да бір қателік. Бірінші добын өткізу мүмкін болмай тұр. Тағы да қателесті. Гозаля Нединова. 5-ші рет қайталанып отырған жағдай. Қатарынан 2 рет қателесіп. 5 рет Моико Чижима тер-төкпей-ақ ұпай еншіледі. Және қазір Гозаля Нединованың да геймін жеңіп алды. Осылайша біз бірінші сетті аяқтадық. 6-3 Моико Чижима. Бірінші сетті Гозаль Айнединовадан басым түсті. Болеют за наших спортсменов. Присоединяйся и ты. Скачай приложение BTV и смотри лучшие спортивные события. Подробнее на Forte.kz. Один эксперт, спонсор спортивных эмоций. Бәрі біздің спортшылардың жан күйері. Сен де қосыл. BTV қосымшасын жүктеп, спорттық тамаша іс-шараларды көр. Я, қадірменді әтселі көрімендер. Қазір бірер сәттерден кейін бұл ойының екінші сеті өз бастауын алады. Ал дәл осы орайда кезекті рет назарларыңызға салып өтейік. BTV қосымшасын жүктеп тамаша спорт сайыстарын көріңіз. Ал дәл қазіргі сәтте осы ойындағы Моико Чижиманың жеңісіне беріліп отырған коэффициент саны 1.4. Гузаль Айнединованың жеңісі 9.33 коэффициентке бағалануда. Трансляция спорт эмоцияларының демеушісі Брикспеттің қолдауымен жүргізілуде. Я қазір Айнединова допты ойынға қосуға тиіс. Әрине 2-1-дей брейк нәтижесінде
Моюко 26-3 есебімен бірінші сетті өз пайдасына шешті. 5-ші. Және 7-ші. Геймдерде қарсыласына есе жіберіп қойды ал ең соңғы гейм толықтай. 13-20 пайдасына шешілді. 2-1-дей қос қателік болды Гузаль Айнединованың тарапынан. Дегенмен Айнединова мұндай тығырықты жолдардан қалай шыға алатындығын біз жақсы білеміз. Бірінші сетте өткен ойында да есе жіберген еді Айнединова. Тимофеевға қарсы кездесуде дәл осы 6-3 есеп тіркелген. Ал екінші сетте 6-1 есебімен басым түскен еді. Дегенмен Чижима Тимофеева емес, әлдеқайда көбірек тер төгуге тура келеді. Және қазір Чижима екінші сеттің бірінші геймін бастайды. Моюко Чижима Жапония, Гузаль Айнединова Қазақстан. Жоқ, тордың тосынна тип бар өтті доп. Қайта қосуға тиіс. Ой, қандай тамаша соққы болды Гузаль Айнединова. Қарсыласының алға шығып кеткендігін жақсы пайдалана кетті. 0-15. Я біз қос қателіктер жайлы айттық. Олардың саны 5-еу Айнединовада. Екі рет қатарынан қателесіп, 5 рет қарсыласын опай беріп қойған. Ал ондай жағдай Моюко Чижимада тек бір рет қана болды. Аут. 15 ұпайдан есеп теңесті. Бірінші тобын өткізу көрсеткіштері тең негізі 61%. Ал бірінші тобын өткізіп ұпай еншілеу көрсеткіші бойынша әрине Чижима алда 70%. Бұл көрсеткіш Айнединовада 55% екендігін айта кетейік. Екінші доп. Қателесті қазір Чижима. Ал екінші добын өткізу көрсеткіші әлдеқайда жоғары Чижимада 92%. Айнединова үлгермейді. Үлгермейді әрине. 15-30. Екінші добын өткізу көрсеткіші 92% Чижимада. Айнединовада 62 бар жоқ. Ал одан ұпай еншілеу көрсеткіші бірақ жоғарырақ. 50% Чижимада, 54% Айнединовада. Ой-ой-ой. Торға тиіп бар өтті. Және қазір нүктесін қою да мүмкін. Дәл солай. Есеп теңесті 30 ұпайдан. Чижимада 5-1-дей брейкпойнт болды. Қарсыласының гейминде басым түсетін 5 мүмкіндіктің тек 2-ін ғана пайдалана алған. Айнединовада ондай мүмкіндік тек бір рет қана болды. Оны пайдаланған жоқ. Аут. Аут 40-30 Чижима алды. Жирима қателесті. Я, бос тұрған аймаққа қарай өткізе салмақ болып еді. Сызықтың бойыменен. Бірақ ол әрекеті іске аспады қазір. Есептейін. Екінші сеттің бірінші геймі. Салыстырмалы түрде ұзақта уақытқа ұласып жатыр. Ал қазір қабылдау кезіндегі қателік Айнединованың және Моюко Чижима алды. Артта қызметкерлігі тағы да бір қарап қойды. Чижима. Және гейм. Моюко Чижима алғашқы геймді осылайша өз пайдасына шешті. Ну что же, местами у Чижима, да, очень серьезно включается и не поспевает Гузаль Айнединова за направлением ее атак. Ну,
вчерашний день, да, все прекрасно знаем. Также 3-6 уступила. Понятно, что здесь соперница уровня Маюки Учижима будет тяжело. Со счетом 6-1. Об этом речи пока не идет. Ну, посмотрим. Как все сложится. Тем более сейчас подача. Гузаль. Уже 5 двойных ошибок набралось. Ну вот, 15-0. Нет, попадание первой подачи. Ну и уже и процент ниже, да, чем у Маюки Учижимы. 20 из 35. Вторая, 10 из 15 заходит. Нетбол. Тридцать ноль. Да, главное на своих подачах не допускать потерь. Очков ни в коем случае. Да, нужно постараться уверенно закрыть этот гейм. Ну и чем быстрее возьмет подачу Учижимы, тем для Гюзель, конечно, будет легче по дистанции. Все-таки верю, что получится. Да, вот что-то совсем перестали ладиться дела с первой подачи у Айнидиновой. Конечно, есть и волнение, и переживания по тому, как сложился ход первого сета. Ну и здорово был уведен мяч сейчас. Хорошее попадание. Нужно сейчас при счете 40-30 закрывать. Этот гейм в свою пользу. Здорово, мяч пустила. 1-1. В нужный момент включилась Айнидинова. Здесь, безусловно, браво. Да, не проходит первая подача у Учижимы.
где-то должна дать слабину японка для того, чтобы у Гозель появился обязательно шанс. Вот игрыш, высоко мяч пошел. Ну, такие ошибки, конечно, ни к чему хорошему не приведут. Да, вот несмотря при все неточные передачи и прочее. Ах, не удается. И сейчас они Диновой. Да, и уже 40-0. Ну, где-то нервничает. Тяжело, да, когда ты ведомый на корте. В некоторых моментах Гюзель удалось преодолеть себя. В большинстве нет. А, пятый эйс для Маюки Учижимы. И счет уже становится 2-1. В ее пользу. Болеют за наших спортсменов. Присоединяйся и ты. Скачай приложение BTV и смотри лучшие спортивные события. Скачай приложение BTV и смотри лучшие спортивные события. Подача Гюзель Анидиновой, которая получила вайлдкарт на этот турнир. И сыграла отличный его первый круг против Тимофеевой. Одержала там. Пусть не уверенную, да, но очень яркую победу. Главный итог. Главное, что он оказался во втором круге соревнований. И еще не все потеряно ни в коем случае. Ошибается Маюка Учижима. Надеемся, вот эта пауза после третьего гейма пошла на пользу. Затем после пятого еще можно будет немного отдохнуть, продышаться. Ну и самое главное, собраться. Попадание, да? Уже подумала, что сейчас случится первый эйс в исполнении Гюзель. Не хватает по длине корта. 30-15. Пока в любом случае все в нашу пользу.
Вот если Гузель во втором сете попадает с первой подачи, то обязательно забирает очко в розыгрыше. Ох, как далеко Учижима сейчас завела. И здесь абсолютно без вариантов. 30-30. Не идет первая подача. Только 4 из 11 реализовано во втором сете. Ну и на возврате сразу. 30-40. Анидинова. Да, это не первая подобного рода ошибка. Очень жаль, что так происходит. Здесь что, волнение, да, ключевой фактор. Ну и местами, я уже это говорил, да. Очень уверенная и классная игра. Маюки Учижимы. Это эйс. Но... не знаю, такое ощущение, что... вышел мяч из квадрата. 30-0. Маюки Учижима. Опять полбоя. Чужим мешает. Ну и не попадает сейчас. Все сама Анидинова делает в этом гейме. 40-0. Вот, кстати, на первом и втором корте после побед Хлои Паке, да, в первом сете 6-1 она Дарью Астахову обыграла, сейчас уступает 3-2 пока по гейму во втором сете. На втором корте Анастасия Захарова обыграла Екатерину Маклакову со счетом 6-2. И во втором проигрывает 2-4. Так что надеемся, эта закономерность сработает и на корт центральный. Конкретно на этот поединок. 40-15. Уже за час игрового времени зашли. Учижима. Ну что ты с таким попаданием? Ничего не поделаешь. Счет 4-1 в пользу Сейной под первым номером на турнире БТВ Women's 60. Маюки Учижима, представительницы Японии. Вот с таким результатом, с таким счетом мы подходим к подаче Гюзель Анидиновой в шестом гейме второго сета. Ааа!
Бәрі біздің спортшылардың жан күйері. Сен де қосыл. BTV қосымшасын жүктеп, спорттық тамаша іс-шараларды көр. Жима Анидинова. Екінші сеттегі есеп 4-1 жапониялық теннисшінің пайдасына, және қазір Гузаль Анидинова допты ойынға қосады. 4-1 қазір тамаша басымдыққа ие жапониялық теннисші. 15-0 Анидинова. Бұл геймді өте жақсы бастады. Есептен есті 15 ұпайдан. Қазір ұпай жоғалды бет бірден. Бірден қазір өзінің қарқының жылдамдығын қоса түсті дағы дөттегенне қол жеткізді Учижима. Екінші топ, бірінші топты өткізу көрсеткіші, одан опай еншілеу көрсеткіші де. Төмендеу. Тысқары кетті. 30-15. Бірінші топты өткізу көрсеткіші 26, одан опай еншілеу көрсеткіші де 26%. Ал Учижимада өткізу көрсеткіші 63, одан ұпай еншілеу көрсеткіші 77%. 6-1-де эйс жасады, ал Анидиновада эйс қазірше жоқ. Анидинова здесь размашисто, да, он начал подлиннее мяч уводить. И не в ее пользу завершается. 30-40. Брейкпоинт. Учижима. Хорошо играет Учижима. Здесь будем честны, да, несмотря на то, что целиком и полностью наши симпатии принадлежат Гузаль Анидиновой. Маюка Учижима просто великолепно выглядит в этом поединке. И уже в 7-м гейме может закрыть матч. Первая подача не проходит. Второй 5 из 6. Она подавала удачно. 0-15. 30-0. Учижима. Жаңағана қарсыласын геймін алып, енді өз гейминде бұл ойында аяқтап тастауға жақын тұр. Есеп 30-0 бұл геймде. Учижима. Жоқ, бірінші тобын дұрыс өткізе алмады. Қырықтан нөл. Кезекті эйс. Жетінші эйс. Учижиманың орындауында. Жоқ, қателік. Бірінші шаршыға түспеді доп. Да,
тағы бір қателік. Иә, қазір бір ғана қимылмен ойынның тағдырын шешіп тастамақ болған Учижима топты тортан әрі асыра алмады. Қырықта 15. Әрине бұл ойынды құтқару қазір тіпті мүмкін емес жағдай секілді көрініп тұрған шығар. Дегенмен Айнединова қазір қолын оңайлықпен серпей тастамайды, оны біз жақсы білеміз. Ай, қателік, және ойын өз мәресіне жетті. 6-да 3, 6-да 1 есеммен Моюка Учижима, жапониялық спортшы, жеңіске жетті дағы. Келесі кезеңге, яғни ширек финалға жолдама алды. Әрине, бірінші сетте Гузаль Айнединова жақсы қарсылық көрсеткен, дегенмен екі бірдей геймді беріп қойды қарсыласына. Ал екіншісі толықтай Учижиманың басымдығымен өтті. Біз күткен жағдай бола қойған жоқ. Екінші сетте көбіне сәттірек өнер көрсетеді Айнединова, ал бұл жолы олай болмады. Өкінішке қарай, осылайша Айнединова бұл ойынды жеңіліспен аяқтады. Осымен бұл көрсетілім өз мәресіне жетті. Назарларыңызға мыңда бір рахмет. Сау, сәлеметте болыңыздар. Болеют за наших спортсменов. Присоединяйся и ты. Скачай приложение BTV и смотри лучшие спортивные события.